жаңалықтардан көретіндеріңіз қазақстанның транзиттік әлеуеті артып келеді былтыр еліміз арқылы 19 миллион тоннадан аса транзиттік жүк тасымалданған қауіпті коронавирустың өршуіне байланысты қазақстан мен қырғызстан әуежайларында сақтық шаралары күшейтілді әсіресе қытайдан келетін жолаушылар ерекше назарда ұлы абайдың қолжазбалары мен тұрмыста қолданған жеке заттары жиделі бөрібай қорық мұражайының бірегей экспонаттары елордада таныстырылды екі мың он тоғызыншы жылы қазақстан экономикасының өсімі төрт жарым процентті құрады бұл туралы мемлекет басшысының төрағалығымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында айтылды жиында премьер министр асқар мамин еліміздің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне тоқталып түрлі салалардағы жағдай туралы баяндады атап айтқанда негізгі капиталға инвестициялар сегіз жарым пайызға өскен ең көп қаржы агроөнеркәсіп кешеніне бағытталған ол төрт жарым триллион теңгеге тең ал астана халықаралық қаржы орталығының базасында төртінші өнеркәсіптік революция іске асырылмақ ел үкіметінің алдында тұрған маңызды міндет отандық өндірістердің экспорттық әлеуетін арттыру ол үшін сауда кедергілері алынып тасталып өндірушілерге сервистік қолдау көрсетілмек результате 2020 объем 2020 жылы шикізат емес экспортты 3 миллиард долларға өсіріп, 18 миллиард 600 миллион долларға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Сонда еқ осы жылы отын энергетикалық ресурстарды өңдеу көлемін артыру жалғасырлады. 90 миллион тонны мұна және 56,5 жарым миллиард текше метр ғаз өндіру жоспарланған. Отын энергетика кешеніне 2 триллион тенге инвестиция тартылмақ. 2020 мың жылы үкімет жеті стратегиялық бағыт бойынша жұмыстарды жалғастырады атап айтқанда бұл инвестиция тарту экспортқа бағдарланған индустрияландыру отын энергетикалық және агроөнеркәсіп кешендерін дамыту экономиканы цифрландыру салалары инвестициялық қызметті күшейту мақсатында жалпы сомасы 44 триллион теңге болатын екі мыңнан аса жоба кірген пул жасақталды қазақстан мен ақш тың ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастығының болашағы зор дейді америкалық агрокомпаниялардың өкілдері айтуларынша қазақстандық фермерлер инновациялық жобаларға қызығушылық білдіріп жаңа технологияларды ендіруге ден қойған осы ретте америкалық фермерлердің қазақстандық әріптестерімен бөлісер тәжірибесі бар соның ішінде агро өнім өндірісін дамыту мен егістіктердің өнімділігін арттыру бағыттарында осы күні екі ел арасында аграрлық ғылым білім мен өндіріс интеграциясын кеңейту туралы бірлескен меморандумдарға қол қойылған country... қазақстан ауа райы мәліметтерін қолдану бойынша жаңа технологияларды енгізіп отырған орталық азиядағы алғашқы мемлекет және жергілікті фермерлер қосымша білім алуға дайын бұл тұста білімнің маңызы зор біз қазақстандағы аграрлық университетпен ынтымақтастық меморандумына қол қойып өз тәжірибемізбен ноу хауларымызбен бөлісіп келеміз оқу орны өз кезегінде отандық өндірушілерді оқытады ірі ауыл шаруашылық компаниясының вице президенті питер джонстың айтуынша америка құрама штаттары қазақстандық сапалы биоөнімдерді сатып алуға дайын бұл үшін органикалық тыңайтқыштарды пайдалану қажет дейді мамандар i think that us and kazakhstan have a great potential in agriculture because kazakhstan is a... қазақстан мен ақыштың ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастығының әлеуеті зор қазақстан азиядағы азық түлік өндіруші ірі мемлекет және өңір елдеріне тағам өнімдерін басты экспорттаушы менің білуімше қазақстанның ауыл шаруашылық 2020- екі eksport жылы экспорт көлемін қырық пайызға арттыруды көздеп отыр осы мақсатқа жету қазақстандық фермерлер жұмыс тиімділігін өнім сапасын and increase their yields so that they can export more. Қазақстанның транзиттік әлеуеті артып келеді. Былтыр еліміз арқылы 19,14 миллион тонна транзиттік жүк тасымалданып, 2018 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 1,14% артқан бір айта кетерлік жайт оның ішінде автомобиль жолдарымен жеткізілетін тасымалдың үлесі басым болды бұл орайдағы өсім шамамен 20 пайызды құрап отыр биыл осы межені еселеп халықаралық жүк тасымалы дәліздерін дамыты жоспарланған бұған қатысты азия мен еуропаның сауда көліктік көпірі атты жаңа бағдарлама қолға алынбақ мұндағы мақсат қазақстанды кәрі және сары құрлықтарды байланыстырушы жаһандық торапқа барынша кәдеге жарату қазақстанның көлік дәліздерін дамыту көзделіп отыр қазіргі таңда сауда көліктік саланы жетілдіруге бағытталған арнайы бағдарлама белсенді түрде дамытылып жатыр бүгін осыған байланысты арнайы кеңес ұйымдастырылды онда жүк тасымалы саласына қызығушылық танытып отырған бизнесмен тиісті мемлекеттік сектордың өкілдері бас қосты өйткені бұл әлеуеті аса жоғары бәсекеге қабілетті бағыттардың бірі қытайда өршіген коронавирусқа байланысты әлемде төтенше жағдай енгізілмейді дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында өткен шұғыл отырыстан кейін осындай шешім қабылданды мамандар жұқпалы аурудың қауіптілік деңгейін жіті бақылауда ұстап отырғанын айтады және де індеттің өзге елдерге таралуы туралы ақпарат зерттеліп жатқанын жеткізді аталған public... үндетке байланысты әлемдік деңгейде мұндай шараны жарияламауды жөн көріп отырмыз себебі төтенше жағдай қытайда ғана қалыптасқан бірақ бүкіл әлемде төтенше жағдай жариялайтындай қауіп жоқ ал қытайдың хубэй провинциясындағы он қалада қауіпті дертке байланысты көлік қатынасы тоқтатылды аймақтың ухань мен хуанган шаһарларында карантин енгізілді мұнда ауруханалар азық түлік дүкендері жанармай құю станциялары мен дәріханалар ғана жұмыс істеп тұр коммерциялық нысандардың барлығы жабық қауіпті коронавирустың өршуіне байланысты қазақстандық санитарлық дәрігерлер оның таралуының алдын алу шараларын қабылдауда ел аумағына келетін жолаушылардың барлығы арнайы тепловизорлардың көмегімен тексеруден өтеді әсіресе қытайдан келетін жолаушылар ерекше назарда дене қызуы 37 жеті градустан асатын адамдар бақылауға алынады сказать что ситуация нарастает мы связи с этим тоже аурудың таралуына байланысты шекарадағы бақылауды күшейттік бірінші кезекте қытайдан келіп жатқан азаматтардың барлығы қашықтықтан термометрикалық тексеруден өтеді. Метрический контроль всех пребывающих с китайской народной қырғызстан әуежайларында да және елдің қытаймен шекарасында да тепловизорлар қолданыла бастады дәрігерлер күшейтілген режимде жұмыс істеуде халықаралық рейстердің жолаушылары екі рет тексеріледі алдымен ұшақта кейін әуежайда бақыланады дене қызуы жоғарылаған адамдарды санитарлық карантиндік бекеттің қызметкерлері оқшаулап тексеруге тиіс сразу после прибытия борт жолаушылар ұшаққа отырған соң бізге декларация тапсырады онда ұшақта жұқпалы ауруларға шалдыққандар дене қызуы бар адамдардың жоқтығы жазылады жолаушылардың бірінен жаңа вирус түрі анықталса әуежайдың медициналық қызметі оны оқшаулап санитарлық авиацияны шақыруға тиіс пациент жедел түрде жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізіледі қырғызстан әуежайларындағы санитарлық карантиндік бекеттерінде арнайы биобокстар орнатылған ол науқасты тексерген кезде дәрігердің ауру жұқтырмауына жағдай жасайды сондай ақ республиканың денсаулық сақтау министрлігі халық жұмыстарын жүргізуде қырғызстан денсаулық сақтау саласына сандық технологияларды кешенді түрде ендіріп жатыр былтыр ел көлемінде жүзеге асырылған және цифрландыруды дамыту жылы аясында ош облысындағы балалар ауруханасында жедел онлайн медицина жүйесі іске қосылды аудандық дәрігерлер жобаның аясында телемост арқылы байланысып өзара тәжірибе алмасуға мүмкіндік алды енді сала мамандары науқастың денсаулығы жөнінде онлайн режимінде ақпарат ала алатын болды электронды медицина бастамасының арқасында дерттер ерте анықталып қызмет көрсетудің сапасы жақсара түсті мурдагы жылға салыштырмалуу 2018 гі он 19 салыштырмалуу жылы бир кыйла азайды анан ә... биз бунумен не ұтамыз біріншіден дәрігердің уақытын үнемделеді жол машақат шешілді екіншіден науқасқа көрсетілетін көмек дереу жасалатын болды ә, онлайн режимде жүргізіліп жатады Бұл дагы өзүнүн ә, көрсөткүчүн көрсетіп жатат да аталмыш жобаға ош өлкесінің жеті ауданы қосылды сондай ақ жаңа жүйеге көршілес жалал абад пен батен аудандарын кірістіру жоспарланып отыр бұған қоса жаңашылдық аймақтағы отбасылық медициналық орталықтарда да жаппай ендірілді мұнда сынақ жүзінде электронды кезек жүйесі жүзеге асырылды ал дәріханалар болса электронды рецеп, 3, 3 рецепт беруге кірісті мұрдағыдай рецепт үш үш экземпляр рецепт жазылып бірі бұрындары науқастарға рецептің үш көшірмесін ұсыну талабы қойылған енді емдеуге қатысты дәрігер жазбасы бірден желіге түседі ал дәріханаларда науқасқа қатысты бар ақпарат пен аты жөні шығады немесінде компьютерінде жазылып қалады барғанға шейін сондай ақ Қырғыстанда интернеттің қолжетімділігі дамытылып келеді Бұйылғы жылдың алғашқы 90-ында барлық елді мекендердегі емханалар ғаламтор желісіне қосылады деп жоспарланған нұр сұлтан қаласында абайдың жидебай бөрілі қорық музейінің көрмесі ашылды онда мұражай қорындағы алпыстан астам ерекше жәдігер осынылып отыр экспонаттардың арасында ақынның тұрмыста қолданған жеке заттары қолжазбалары кітаптары мен шыармалары фотосуреттері бар сондай ақ осы жерге абайдың әлемін тануға қатысты ғылыми еңбектер қойылған абайдың арналған мәдени танымдық шара өнегелі өмірін барын у нас в фондах хранятся 252 книги из медресе в которой учился абай это книги біздің қорымызда абай оқыға медресенің 252 кітабы сақталған негізінен химия биология және шешендік өнерге қатысты еңбектер көрме алдымен 22-ші қаңтар күні павлодар қаласында өтті енді міне ортада ашылып отыр бұдан соң еліміздің өзге аймақтарын аралайтын болады жалпы 20-дан астам көрме ұйымдастыру жоспарланған сондай ақ юнеско мен түркі халықаралық ұйымдар аясында ауқымды шаралар ұйымдастыруды көздеп отырмыз планируем еще международные выставки в рамках түрксой и в рамках юнеско айта кетейік көрме қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығының қолдауымен ұйымдастырылды сондықтан мұнда орталық қорында сақтаулы абай мен әл фараби сынды ұлы ойшылдардың жинақтарымен де танысуға болады произведение Альфа Раби и Абая Кунанбаева. абай мен әл фарабидің шығармалары философия әдеп пен психология ілімдеріне қатысты терең ойларға тұнып тұр ғибратқа толы еңбектердің мән маңызым заман талғамайды 21 бірінші ғасыр ұрпағын тәрбиелеу ісінде өте құнды мәліметтерге толы бізде абайдың алпысқа тарта кітабы сақтаулы олар араб қытай ағылшын француз және неміс тілдеріне аудару басылып шыққан сондай ақ біздің қорда әлемнің бірнеше тіліне тәржімаланған әл фарабидің еңбектері де бар про альфараби, тоже на нескольких мировых языках. әзербайжан астанасындағы әрі көшелердің біріне 2011 жылы ұлы қазақ ақыны абай құнанбайұлының есімі берілген қазақ ағартушысының құрметіне мемориалдық тақта да орнатылды абайдың 175 жылдыға бес өтілетін жылы бұл көше ерекше назарға бөленіп отыр кең ауданды қамтыған осы көшенің тұрғындары ұлы ақынымыздың шығармашылығымен жақсы таныс абай құнанбайұлы қазақтың белгілі ақына. көше кімнің есімімен аталған мұнда бәрі біледі университетте оқып жүрген кезден бастап абай құнанбайұлы қазақ әдебиетшісі екенін білемін көшелердің көбісі жергілікті ақындар мен белгілі тұлғалардың есімдерімен аталған тақтадағы ақпараттың арқасында жастарымызда да абайды біледі өзге түркі тілдес елдердегідей әзербайжанда да абайдың 175 жетпіс бес жылдығына қызу дайындық жүріп жатыр осыған орай конференциялар мен шығармашылық кештер өткізу кітаптар мен мақалалар басып шығару көзделген бұл шаралардың бірін абай атындағы көшеде өткізу жоспарда бар бұл көшеде шара ұйымдастыру ойымызда бар осы ауданның тұрғындарына қызық болар деп санаймын бұл жұртымызды бауырлас қазақ халқының ұлы ақынның шығармашылығымен жақынырақ таныстырудың жақсы мүмкіндігі орталық азия елдері халықтарына ортақ ойындардың бірі тоғызқұмалақ зияткерлік ойын ұлы абайдың ең сүйікті әуестіктерінің бірі болған ол ұлттық ойын түрін дәріптеп тіпті арнайы жарыстарды ұйымдастырып тұрған оған дәлел бола алатын шәкірттерінің естеліктері бар өңірдің зиялы қауымы жиі бас қосып ара мықтыны анықтап тұрған тіпті кей ойындардың бірнеше күнге созылғаны туралы да деректер бар абай осы тоғызқұмалақ ойынын өзінің алдына келген ақын шәкірттерімен бірлесіп үм, тіпті ұйықтамай күндіз түні екі үш күнге созып ойнайтын деңгейге жеткен екен жеңбей тынбайтын сондай кәдімгідей өзі ден қойып сүйіп ойнаған ойындарының бірі болған екен ұлы ақын зияткерлік ойындар адамның сана сезімі мен сауатын арттыруға әсер етеді деп ойлаған адал жүріп адал тұр шотың дұрыс шығуға немесе единица болмаса не болады өңкөй нөл деген өлең шумақтары осының дәлелі дейді ұлы абай атамыз өзі мен меңгеріп ә, кезінде демеуші болған ұйымдастырушы болған барша ә, қандас замандастарын сол тоғызқұмалақ ойынын ойнауға шақырған еді қазір ә, бүгінгі күнде біз зерттеулердің нәтижесінде ә, осы ұлттық ойынымыздың ә, пайдалы жақтарын оның балаға бала тәрбиесіне берерін сол бағытта мәдени мұрамызды дамыту жағында жұмыстар осы жылдан бастап ә, ерекше ә, жүзеге асырады Ақында ғылыми тұрғыда зерттеп жүрген мамандар осындай ақпарды алға тартады енді оны кеңінен насихаттап әрі спорттың бұқаралық сипатын арттыру үшін ерекше форматтағы жарыстар өткізбек ең алғашқысы елордада болды мұнда алғаш рет абайтанушылар арасындағы арнайы турнир өтті